Петропавлда Ақмола, Қостанай және солтүстік Қазақстан облысының ауыл шаруашылығы саласының өкілдері де бас қосты. Жиынға сенат депутаттары қатысып, агросаладағы мәселелермен танысты. Шаруалар берілетін несиенің мерзімін ұзартып, пайызын біршама азайтса деген ұсыныстарын жеткізді. Сонымен қатар мәжілістің бір топ депутаттары облыс орталығындағы денсаулық сақтау нысандарын аралады. Халық қалаулылары перинаталдық орталық, кардиологиялық орталық және жұқпалы аурулар ауруханасында болып, жұмыс барысымен танысты. Елімізде қазір менингит ауруы өзекті болып тұрғаннан кейін осында келіп тұрып қалай кірмейміз. Бұл жердің, бұл өңірде әрине менингит бойынша проблем жоқ, бірақ сонда да қандай аурулар, қандай жағдайда жа инфекциялық больницаны соны көруге барып қайттық. Біз депутаттар өзіміздің жоспарлы түрдегі бағдаралды Нұр Отан партиясының осы денсаулық сақтау комиссиясының отырысына келіп отырмыз.